Жын дегеніміз не? Жалпы жындар әлемі дегеніміз не? Бисмилла. Жалпы жын деген мағынаға келетін болсақ, көп адамдар оны көрмегендіктен кейбіреулер сенеді, кейбіреулер сенбейді. Жын деген мағына бұл жасырылған, көрінбейтін деген мағынаны білдіреді. Бірінші мағынасы. Енді Алла Тағала бізге Құран-ы Кәрімде және де пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаһу алейхи ва саллям өзінің хадисінде жындар жайлы анық ашық қып түсіндіріп кеткен. Алла Тағала Құран-ы Кәрімде жындарды оттың жалынынан жараттық десе, хадистерде пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямның хадисін жеткізген Айша анамыз айтады, періштелер нұрдан жаратылған, адамдар топырақтан жаратылған және де жындар сіздерге хабар келгендей оттан жаратылған деп айтады. Енді көп адамдар айтады, адам баласы топырақтан жаратылды, жын оттан жаратылды дейді. Мысалы, біз топырақтан жаратылғанбызда, бірақ бізде топырақ көрінбейді, бірақ топырақтың негізі бар. Расымен де. Ал сол секілді жындарды оттың жалынынан жаратылған, ол біздерге көрінбейтін бір тылсым әлем. Олар да біз секілді өмір сүреді, біз секілді тамақ жейді, біз секілді көбейет, бала шағалары бар, біз секілді халал мен харамды ажыратады, оларда да сынақтары бар. Бірақ олардың бізден өзгешеліктері бар екен. Енді соған тоқталатын болсақ, біз адам баласы оларды көрмесек, олар бізді көреді екен. Өйткені Алла Тағала Құран-ы Кәрімде айтады, ол және оның серіктестері сендерді және сендер оларды көре алмайтын жерден сендерді көреді дейді. Олар бізді көреді. Олар бізбен бірге өмір сүреді. Олар біздің қасымызда жүреді. Бірақ біз оларды көрмейміз. Алла Тағала солай жасап қойған. Олар ұзақ өмір сүреді. Олар бала шағалары көп. Енді жалпы жындар деген нәрсе былай айтқанда тылсым әлем. Одан кейінгі мәселеге тоқтайтын болсақ, олар мекендері қай жерде? Олардың мекендері көбінесе шөл дала, монша, тәретхана, лас жерлер. Бізде бұрында айтатын еді ғой, лас жерге барма, күл қоқысты төккен кезде күлді баспа, кір суды жолға төкпе деп айтатын. Мұның барлығы неден алынған? Өйткені қай жері лас, сол жерде жындар жүреді. Олар сондай жерлерді мекендейді. Бірақ жындарды және шайтандарды біз қалай ажыратамыз? Жындар, бұлар иман келтіргендер болып келеді. Және де иман келтірмегендер болып келеді. Мәселен, былай қарасаңыз, егер бір жын Аллаға иман келтірмей, шариғат жолын ұстанбай, бұзықшылыққа салынып кетсе, ол шайтанның әскері екен. Ал егер Алла Тағаланы мойындап, Алла Тағаланың тура жолына түсетін болса, онда ол мұсылман жын болып келеді. Мұсылман жындар болады. Бірде пайғамбар алейхиссалату уассалям сахабаларына айтады, сендермен бірге қосалқы жүретін жындардан болған серіктестерім бар деп айтады. Сонда сахабалар айтады, я Алланың елшісі, сізбен де жүре ме жын деп айтқанда, әрине, бірақ Алла Тағала оны және оның жамандығынан мені сақтап қойған, ол маған тек жақсылықта көмектеседі деп айтады. Қараңыз, сізбенен біздің айналамызда жүрген жындар бар. Егер адам баласы бұзық іске барып жатса, Алла Тағаланың харамнан тыйылмаса, жамандыққа барып жататын болса, онымен бірге жаман жын жүреді. Егер адам баласы ізгілікте жүретін болса, Алла Тағаланың бұйырған нәрсесін орындап, тыйған нәрсесінен тыйылатын болса, онымен бірге жақсы жын жүреді. Былай элементарлы түрде алайықшы, былай мысалы біздің жақсы досымыз бар, жаман досымыз бар деген секілді. Бұл да сондай. Сонда әрбір адамның қасында жын жүреді. Бірақ адам абайлау керек бір істі таңдайтын кезде. Өйткені ол көмектесіп жібереді. Өйткені қарасаңыз жынның жылдамдығы да мықты. Ол өте жылдам қозғалады. Білесіздер, Сүлеймен алейхиссалам кезінде ифрит деген жын болған. Сол айтады Сүлеймен алейхиссалам ба, Емен жақта Балқис деген патшайымның тағын сен орнынан тұрмастан бұрын мен саған әкеп бере аламын дейді. Ойланыңыз, Сүлеймен алейхиссалам Иерусалимде отыр, мысалы. Емен ол басқа жақта, Шам өлкелері ғой. Сол жақта, сол жердегі Балқис деген патшайымның тағын саған дейді, сен орнынан тұрмастан бұрын әкеп бере аламын дейді. Сондай жылдамдықта жүреді. Жын кейде, мысалы қараңыздаршы, біз қанды жемейміз, қанды жемейміз. Неге? Өйткені бұл шайтан мен жынның жүретін орны екен. Қамжын деп жатады. Мысалы лас нәрсе, өйткені Алла Тағала бізге жеуді харам етіп қойған, өйткені шайтанның жүретін жолы екен. Өйткені оған дәлел келтіретін болсақ, пайғамбар алейхиссалату уассалям бір күн айтады, сендер ашулансаңдар дейді, дәрет алыңдар дейді. Өйткені ашу шайтаннан дейді. Ашу ол қанмен келеді. Айтады ғой, қан қызуың көтеріліп кетті дейді.
Bunun барына жын мен шайтан әсер етеді. Жаман жындар мен шайтандар. Сол кезде қын қан қызу көтелгенде пайғамбар сасам не деп айтып жатыр? Дәрет алыңдар дейді. Үйткені шайтан оттан жаратылған дейді. Ал отты өшіретін ол су деп айтады. Бұдан алатын нәрсе мінекі жынның біздің айналамыз өмір сүретіндігі. Олар да көп ет айтып отырмыз, е? Мысалы пайғамбар алейхиссалату вассаламның хадисі бар. Адам баласы ұрпағы көбейген секілді, олар да көбейеді, бірақ олардың саны өте көп дейді. Олар да тамақ жейді. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям бір күні сахабалар Хира деген үңгір бар. Хира деген үңгір жаққа келген кезде сахабалар сұрайды, "Я Аллаһ, сіз қайда жоқ болып кеттіңіз?" дейді. Сөз айтады, "Жындардың бір қолбасшысы келді маған" дейді. "Мен еріп алып кетті" дейді. Сол кезде мен олардың іздерін көрдім дейді. Одан кейін барып менен сұрады дейді, "Біздің тамағымыз қандай" деп айтты деген кезде мен айттым дейді. Сендердің тамақтарың әрбір сүйекте бисмилла деп жазылса, сендердің тамақтарың деп айтты дейді. Содан кейін барып тезекті айтты дейді. Сол үшін бізге шариғатта осы екі нәрсені пайдалануға болмайды. Дәретханада сүйек пен тезекті. Өйткені ол жындардың тамағы. Көрерменіңіз бар екен. Сұрағын тыңдап алсақ. Сәлеметсіз бе? Сізді тыңдап тұрмыз. Қандай сұрағыңыз бар? Сәлеметсіз бе? Мен Алматы қаласынан хабарласып тұрмын. 6 жасар балаға жын кіреме кірсе қандай көмек беруге болады? Мхм. Сұрағыңыз түсінікті. 6 жасар балаға жын кіреме кірсе? Енді қараңыздар, бізге бұрында ата-анамыз айтатын еді, екі кештің ортасында ойнама деп. Мхм. Екі кештің ортасында ойнама дейді. Жындардың көп таралатын уақыты кеш уақыты екен. Өйткені бізде айтады, жын ойнақ кезде не алып жүрсін деп. Бұл кеш, бұл кеш, иә, таң адамның өмір сүретін уақыты. Мхм. Тіршілік жасайсыз, түнде демаласыз. Ал жындар кешке таман таралады екен да. Енді пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямның бір керемет хадисі бар. Егер кеш батып атқан кезде, мына шам уақыты ғой. Шам уақыты, құптаннан алдын кеш батайын деп атқан кезде, балаларыңды құшақтап алыңдар деп айтады. Өйткені зиян келуі мүмкін дейді да жындардан. Бізде кейбір ата-аналар болады. Жаңағы балаларын екі кештің ортасына жібере салады түнде. Яғни жындар әсіресе жас балаларға, әйелдерге көп тиісуі мүмкін. 6 жасар балаға жын кіруі мүмкін. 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 Өйткені тиісіп кетуі де мүмкін. Өйткені ғалымдар бұл жерде таласады. Пікір таласады. Таласады деген пікір айтады. Біреулер кіреді дейді, біреулер соғып кетеді дейді. Жын соғу деп айтады. Мысалы болады ғой. Жын қашып кетті дейді. Жын қашып кетті. Жын соғу мен жын кірудің айырмашылығы қандай сонда? Мысалы кірген кезде ол іштей сөйлеуі дейді. Мысалы айтады ғой, шайтанның жынның өзінің бір тұла бейнесі жоқ екен де, денесі жоқ екен. Ғалымдар екі пікірге бөлінеді. Көбісі айтады, оның денесі жоқ дейді. Адамдарға ену арқылы адамды не бұзықшылыққа апару мүмкін дейді. Ол бұзық жындар. Сол кезде мына баланы жаңағы нелерге, лас жерлерге, болмаса екі кештің ортасында, жаман жерлерге жібермеу керек түннің ортасында. Мен бір оқиға айтайын, болған оқиға. Бір кішкентай бала медресе оқуға барады. Сөйтіп, мұғалімдер айтады, мына медресенің ар жағында бір бұзылған ғимарат бар дейді. Бұл жерге бармаңдар деп айтады. Енді бала ғой. Балалар ойнап жүріп сол бұзық ғимаратқа кіріп кеткен кезде бір қатты дауыс естіліп, балалар шошып шығады. Сөйтіп жаңағы түк білмейтін балаға жын кіріп кеткен ғой. Ана бала арабша сөйлеп жатыр. Құранның бірнеше аяттарын оқып жатыр. Сөйтіп бір мықты білімді ғалым кісі көріп, "На баланы үйіне жіберіңдер" деп айтады. Медресе келген болса, баланы үйіне жіберіңдер. Жіберіңдер, өйткені мына балада көшіп қонып жүрген, білім алып жүрген жындар бар деп айтады. Сөйтіп ана баланы еліне жібереді. Бір айдан кейін қайтып келсе, ана бала бұрынғы қалпына түскен да, ештеңке білмейді. Бұрынғыдай жаңа сүрелерді білмейді. Сөйтсе жаңағындай білімді жын кіріп кеткен ғой енді. Білімді деп айтады, кейбіреулер білімсіз деп айтады. Сөзде қарасаңыз баланы абайлау керек. Кейде байқаймыз, әйел кісілер түнде көп жүреді. Енді түсінеміз, жұмыспен жүреді, жұмыс бабымен жүреді. Бірақ сонда да мүмкіншілік барда бірнеше әйел болып жүрген дұрыс болады. Біреулер болады, жай уақытта түнде жүреді, абайлау керек. Сол үшін мына жын деген нәрсе, былай айтқанда, қазіргі адамдар мынандай ғой, әлсіз жаратылыстарға тиеседі ғой бір. Мысалы, балаларды ұрыс соғып кетіп жатыр, әйел кісілерге әлімжеттік жасап жатыр. Жындар да сондай бұзық жындар. Жаңағы кішкентай балалармен әлсіз әйелдерге тиісуі мүмкін. Сол үшін баламызға біз не үйретуіміз керек? Бисмилланы, аятул курсиді, фатиханы, сыртқа шығатын кезде дұғаларды, жай дәретхананың өзіне кіргенде дұға оқимыз, соларды үйрету керек. Енді оның жолы Құран оқып емдеуге болады. Таза жүру дейсіз ғой? Иә, таза жүру. Құдірет аға, енді
Жалпы бастырылуу деген дүйнө бар. Жалпы уктаганда, түндө уктаганда бастырылып калып, бастырылып калам деп жатат. Осы бастырылуудун жын менен байланышы болуу мүмкүн ба, калай ойлойсуз? Енді біз дін маманы ұстаздарымыз айтып атыр ғой, енді бірақ жалпы біз өзіміз білетінімізді айтайық. Жалпы түнде бастырылып қалу жаңаға жынға қатысы жоқ деп келеді көп жерлерде. Негізінде бұл қатты шаршаудан, дұрыс жатпаудан, енді біз жататын кезде шынды айтқанда бәрібір де Пайғамбар сасам айтқандай дұғамен жату керек, оңайлықпен жату керек, дәретпен жату керек деген сияқты уақытында ұйықтау керек. Біз мысалы үйге келеміз, міндетті түрде телефон қасында жатады, я болмаса резеттің қасында жатасың. Телефоннан не бір түрлі нәрсені көресің, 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 көресің де миың бүкіл информацияға толды да. И сол кезде телефон көріп жатып, сол позада ұйықтап қалсаң ғой. Мен сөйтіп ұйықтап қалған болуым керек. Сон түнімен қиналып шықтым, азында тұрсам қолым ауырып тұр да. Осыны ойладым, мен ұстазбен сөйлесіп кейіннен қарасам негізінде шаршаудан екен. Осы орайда бізге телефон шалған көрерменіміз бар. Сұрағын тыңдап алсақ. Менің сұрақ қойын дегенім, жылдап қуатты болады, өлмегенін, өлмегенін сол тұрап білейінші дегенім. Пайғамбар дұғасы бар. Сол кезде айтады, «Я Аллахым, сен өлмейсің, сен мәңгілік тірісің, адамдар мен жындар өледі» дейді. Адамдар мен жындар өледі, өйткені Рахман сүресінде бір керемет аят бар. Жер бетінде бүкіл нәрсе өледі, жоқ болады, тек Алланың өзі қалады дейді. Алланың бастауы жоқ, соңы жоқ, Аллах Тағала мәңгілік тірі. Қалған жаратылыстардың бәрі өледі, жындар өледі. Өйткені олардың да бастауы бар, соңы бар, сол секілді олар өледі. Пайғамбар сасы осы хадисінен білуге болады. Жалпы жындар адамға не үшін кіреді? Жындардың басты мақсаты, миссиясы қандай? Жалпы жындарды бағана айтып өттім ғой. Шайтанға жақын жындар бар. Бұзғыншылыққа апаратын, жамандыққа апаратын. Енді шайтаннан бастасақ, Адам алейхиссаламды Алла Тағала топырақтан жаратқан кезде, білеміз е бәріміз, бүкіл періштелер тағзым қылды, құрмет жасады. Бірақ Ибліс шайтан құлшылық жасамаймын деді. Және де Адам алейхиссаламға құрмет жасамайын деді. Алла Тағала сол тәкаппарлық үшін шығарып жіберді. Негізі шайтанның басты міндеті адам баласын тура жолдан тайдыру. Өйткені Алла Тағала жаңағы одан сұрады ғой, сен не қалайсың дегенде, өмірімнің кешіктірілуін деді қияметке дейін. Және де мен бүкіл құлдарымды адастырамын дейді, ішіндегі ықыластыларынан басқа дейді. Дінге ықыласты, Алланы мойындайтын, Алланы жақсы көретін, пайғамбар жақсы көретін құлды адастырамайды шайтан. Бірақ шайтан әлсіз жаратылыстарды, Алла Тағаланың жолына ермеген, Құрандың ішіндегі бір аятты мойында, бір аятты мойындамаған, Алла Тағала серік қосатындарды тура жолдан тайдырады. Негізгі мақсаты шайтанның адам баласына Аллаға серік қостыру, тәкаппар қылу, және де қылмыстарды көп жасату. Мәселен, Алла Құран-ы Кәрімде айтады ғой, шайтан арақ арқылы, құмар ойын арқылы сендердің араларына дұшпандық салғысы келеді дейді. Шайтанның басты міндеті. Тура жолдан тайдыру. Тайдыру. Ең бірінші мақсат сол. Шайтанның мақсаты сол. Оған жаңағы жындар қосылады, бұзық жындар. Өйткені Құран-ы Кәрімде айтады ғой, жындар мен адамдардан болған шайтандар деп келеді Құранда. Біз айтамыз, көрінбейтін шайтан бар, көрінетін шайтан бар деп. Көрінетін шайтан деген не деген кезде, мысалы қылмысқа шақырады, зорлық зомбылыққа шақырады, харам нәрсеге шақырады. Ал көрінбейтін шайтан ол негізгі шайтандар мен жындар сыбырлайды. Жаңағындай наны жасай сал, біреудің ала жібін аттай сал деген сияқты. Сәлеметсіз бе? Мен сізге сұрағым, мен аяғым ауыр, бірінші балам мен қайтқан, содан кейін үш жылдан кейін көтеріп отырмын. Сол қорқыныш болып жүрді, мен енді қалай аман есен дүниеге келу үшін жұмыста адамдардан қорқам, тіл көзден барлығы таңғалып қарайды, сұрайды. Содан қорқыны қандай құрандар оқуға болады, соны сізден сұрайын дегенім, бірінші балам қайтқаннан кейін өте қорқынмын. Жалпы мұсылман адам ең бірінші қаруы ол керемет дұға бар, Алладан басқа күш құдірет жоқ. Және де бұл кісіге айтатын, Фатиханы жеті рет оқысын, Аятул Курсиді бір рет оқысын, Ихлас және де Фалақ Нас сүрелерін үш-үштен оқып жүрсін. Расымен де көз тию бар. Пайғамбар алейхиссалату уассалам айтқан, көз тию ақиқат деген. Өйткені мысалы мынандай бір жағдай болған, бір сахабаның көрікті екенін көрген ғой, аттарын ұмытып отырмын. Сол кезде ана кісі дәрет алып отқан, екінші сахаба қарайды, мынау не деген көркем жаратылыс дегенде дәрет алып отқан жерінен талып қалады. Ол нәрсе Пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламға жетеді.
Пайгамбар салсам жеткен кезде не сендер бауырларыңды өлтүрө алмай жүрсіңдер ма деп айтады. Сосын айтады, егер сендерді бір адамнан таң қалдыратын нәрсе көрсеңдер дейді. Яғни сізді бір нәрсе таң қалдырып тұрса, ұнап тұрса, берекетлендер дейді. Бізде қазақта бәрекелді дейміз ғой, арабша баракалла дейді. Яғни берекетлендер дейді. Яғни бұл кісіге айтатын нәрсем самовнушение деген нәрсе бар ғой, адам қорқақтығы, оны нәрсеге сендіру. Сендірмесін. Өзің мықты ұстасын. Құдіретті Раббым бар, көмектесет. Өйткені бұл баланы сыйлаушы да менің Раббым. Құш құдіреттің иесі де менің Раббым. Алла Тағала күш қуат берсін деп күнде дұға қылсын. Өйткені көп деген дұғалар кітабы бар, соны сатып алсын. Мешіттің айналасында дүкендерде сатылады. Арнайы дұғалар бар, көз тиюден сақтайтын. Бірақ көз тиюден сақтайтын бізге Фатиха, Аятул Курси білетін кісілерге. Яғни осыны ғана жаттай алам деген кісілерге осы сөйлелер де жеткілікті. Иншалла. Сол жана қорқпасын, Алла Тағаладан күш қуат сұрасын иншалла. Алла Тағала жәрдем берсет. Біз жана қорқақтығымыздан, өз өзімізді басынуымыздан сондай нәрселерге душар болып қаламыз. Адам өзі іштей мықты болу керек. Дұғаны оқығаннан кейін сол нәрсеге сену керек. Осы дұға көмектеседі. Сәлеметсіз бе? Сізді тыңдап тұрмыз. Жиенім бар еді, мына қыз бала өзі. Иә. Сол қыз бала мысалы ауыр жүрді қазір. Түсінбедік, анда бардық, мында бардық, бармаған жеріміз қалмады. Соны енді қалай емдеуге болатын, қазір біздер дейтін инстаграмнан бір кісіні тауып отырық, Аманғали Қажыров деген кісі. Сол емнің жолдарын, соларын айтып өтсеңіздер қалай болады? Аурудың қандай белгілері бар? Ол кісіде. Жаңағы жиеніңізде аурудың қандай белгілері бар? Аурудың белгілері өзімен өзі күледі, түнімен ұйықтамайды. Тағы не, вообще адам қарапайым қыз балаға вообще несі жоқ, андай талпынысы жоқ. Өзі тым жақсы оқуын бітірді, қызылға бітірді, жұмысына орналасты. Тіпті теміржол саласында старший мамандығын алды өзі жастайынан. Сол енді мамасы сан жақты ойы, сан жаққа жүгіріп жатыр да. Сол көрсейді дейді, сол біреу дуалап тұрады дейді. Сол енді бір сұрағым тек қана емін айтып жіберсеңіздер болады. Сұрағыңыз түсінікті? Анау мынандай нәрсе бар, бір дос баламызбен қажылықта жүрміз де, қажылықта ол кісіде сол белгілер бар етін, сол уайымдап жүретін, ол білет бар екен. Сол өзі дұға қылып Алладан сұрады. Сол өзі ана көзім жарқ ете қалды дейді, көзім ашылып қалды дейді, бір түйнек шешілгендей дейді да. Содан жаңағы дуалаған ба, жаңағы шын соққан ба, кірген ба, біз анығын білмейміз, бірақ содан жақсарып кетті. Бұл кісілерге айтатын нәрсем, көмектесетін бірінші нәрсе дұға. Өйткені мына біздің айналамызда жүрген туысқандарымызға өсиет ететін нәрсе бірінші ғибадат қой, құлшылық, одан кейін дұға. Одан кейін тахаджуд намазы, түнгі намазға тұрсын. Өйткені қаншама керемет дұғалар бар, Алла Тағала бәрін қабыл етуші. Әлсіздік бізден. Біз бір-екі рет жасауымыз мүмкін, бірнеше рет жасауымыз мүмкін, тоқтатпауымыз керек. Дұға жасауымыз керек. Өйткені құдіретті күшті Алла Тағала көмектеседі. Ол практикада бар нәрсе. Екінші, үшіншіден Ясин сүресін, Бақара сүресін көп оқысын. Бізде көп жамағаттарға айтамын, сіздер кеп мешітке тегін Құранға түсіп алмайсыздар ма? Пайғамбар алейхиссалату уассалам айтқан, қандай үйде Бақара сүресі оқылса, жын шайтан жоқ болып кетеді дейді. Жын шайтан жоқ болып кетеді дейді. Яғни біз ерінбестен Бақара сүресін күнде оқып, Ясин сүресін күнде оқып, сондай енді қиын жағдайға душар болып қалған бауырымызға, қарындасымызға, ағамызға, әпкемізге көмектесек, оның нәтижесі болады. Иә, апарғанда дұрыс болады, жүгінгенде дұрыс болады мықты мамандарға, бірақ өзімізде көмектесе алады екенбіз, егер біз осы дұғамызды, оқитын Құранымызды тоқтатпасақ. Мен мысалы осындай жағдайға душар болып қалған кісілерге айтарым, отбасыларға айтарым, Құранға түсіп алыңыздар. Құранды түгел оқып, уақыт бөліп, 1-2 сағат бөліп, Бақара сүресін, Ясин сүресін тоқтатпай күнде оқыңыз, Алла Тағала нәтижесін береді. Біз сізді тыңдап тұрмыз. Уағалейкумассалам. Менің қоятын сұрағым былай болып тұрды. Менің қызым интернетті көп көреді, бірақ мен анасы болғандықтан оған алаңдаймын және қорқып жүрмін да, шын шайтан кіріп кетті ма деп. Мен айтқандарын тыңдамайды, сондықтан да соны білгім келеді. Осы сұраққа тағы бір сұрақ қоса кетейін. Жалпы жын кіргенді қалай ажыратамыз? Яғни қандай белгілері болады жын кірудің? Айқын белгілері қалай ажыратамыз? Жаңағы шектен тыс көп күлу. Сіз әңгіме айтып жатқан кезде
ол жанағындай діни әңгіме айтып атқан кезде күлет. Одан кейін барып Құран оқыған кезде ашулану. Шықтан тыс ашулану. Одан кейін адам баласы өзі Құран оқитын кезде ғибадатқа бір тұрайын деп атқан кезде ішінің де бір құбылыстарын болуы. Одан кейін бастың өте қатты ауруы. Шектен тыс өте қатты ауруы. Сондай нәрселерді білген кезде адам баласы сол нәрсенің несін алу керек, алдын алу керек. Қыз балаға ер жын кіруі немесе ер адамға ұрғашы жынның кіруі жайында айтса, ол рас па дейді? Иә, ол кіруі рас. Қазір бір жыныстардың үйленуі, бір жыныстардың бірге жүруінің өзі содан белгісі. Әйел адамға еркек жын кіріп кетуі мүмкін. Өйткені ғалымдар айтады, жындар адамдарға көбірек ғашық болады дейді. Сол үшін ер адам әйел жынға кіріп кетсе, ол солай ғашық болады да әйел адамға. Ал ер адамға әйел жын кіріп кетсе, ерге ғашық болады. Сол үшін бұл нәрседе абайлау керек. Иә, өйткені бұлар таңдамайды. Жыныс таңдамайды жындар. Сол үшін тиісіп кетуі де мүмкін, соғып кетуі де мүмкін осыдан. Жалқаулық пен жынның қатысы бар ма деген сұрақ бар екен. Жоқ, жалқаулық ол адам баласындағы бар нәрсе ғой. Ол өйткені пайғамбар алейхиссалату уассаламның дұғасы бар. Я Раббым, сен мені кедейліктен сақта, еріншектіктен сақта, жалқаулықтан сақта дейді. Ол жалқаулық деген нәрсе жынмен байланысы жоқ. Өйткені ол адам баласындағы бар нәрсе, бір нәрсені жасай беріп жалқаулануы мүмкін. Одан кейін бір нәрсені жей беріп жалқаулануы мүмкін. Ол адам табиғатындағы бар нәрсе бол. Мен осымен екінші рет адам кейпіндегі жаратылысты 100% анық өз көзіммен көрдім. Екінші рет ол менің інімнің кейпінде көрінді. Мен оған сөйлеген кезде ғайып болды. Бұл мүмкін бе дейді? Мүмкін. Пайғамбар алейхиссалату уассалам айтады, кім мені түсінде көрсе дейді, ол мені көргені дейді. Мені көргені дейді. Егер басқа нәрсені көрсеңдер дейді, ол шайтан болуы мүмкін деген мағынада келеді. Пайғамбар сасам айтқысы келгені, шайтан менің кейпімде келе алмайды дегені. Бұл хадистен алатынымыз, егер шайтан пайғамбар сасам бейнесіне келе алмаса, басқа адам бейнесіне келе береді. Жалпы шайтандар өзі үш жерде мекендейді екен. Аспанда ұшып жүреді. Иттің жыланның бейнесінде жүреді және де басқа жаратылысының бейнесіне кіріп кете алады. Үшіншісі жылжып жүреді және бір мекенде жүре береді. Сонда үш типі бар, несі түрі бар. Сол үшін былай қарасаңыз ол бейнелерге кіре алады. Сәлеметсіз бе? Иә, сұрағыңыз қоя беріңіз. Менің бір сұрағым бар еді, жаңа осы жын туралы айтып жатыр ғой. Әлем бар еді науқас. Ол мен бұрыннан ауырады, бір 5-6 жыл болып қалды. Бір компьютер көремін деп компьютер ойнатып, содан кейін осындай болды да. Жаңағыдай күле береді өзінен өзі. Бірақ соңғы кездері осы бір жарты жылдай болды, намазға оқы деп намазды үйреттік та. Өзінің білгенше енді 5 мезгіл оқып жүр. Бірақ соңғы кездері сол қатты күлетін болды. Сол намазында тастап кетейін деп 1-2 рет оқымай қойды. Оқы десек оқиды, арасында ұмытып қалады да оқымай қояды. Бірақ күле береді жаңағыдай қатты. Соны біз бір молда іздеп қарап тұрғанбыз былтырлары. Сөйтсек сондай молда таба алмадық. Соны оқып шығарып тазартатын адамның адресін алуға бола ма? Апайымыз сұрап жатыр, жын кіруді қалай емдейміз, немесе кімге жүгінген дұрыс деп тұр. Бізден қаскелең өңірінде Данияр деген ұстазымыз бар, емдейді, оқиды. Бізде Алматыда Жасұлан деген ұстазымыз бар, оқиды, осы нәрсемен айналысады. Сол мамандарына берілгені дұрыс, өйткені білесіздер, әр салада мықты адамдар болады, сонымен айналысатын. Сол адамға жолықсын, өйткені бұл өте бір белгілерінің бірі ғой, күле беру, намазды тастау, бұның барлығы жыннан болуы да мүмкін. Өйткені жынның мақсаты, бұзық жынның мақсаты адамға намаз оқытпау. Және де жаңағындай адам жолай алмайтындай бөтен жаңағындай жаман әрекеттер жасатқызу екен. Адам күле берсе, шоши берсе, жаңағындай сөйлескісі келмесе, адамымен араласқысы келмейді ғой. Жын деген нәрсе сол да, бұзық жын. Сол нәрсеге апартқызады екен. Адамдарды алыстату үшін. Сол үшін иншалла бұл кісіге айтатын өзі де дем салсын. Құдірет ағамыз айтты ғой, ата-ананың дұғасы қабыл. Біз кедейге біреуге жүгінгеніміз дұрыс, бірақ жаңа алдында айтқанымыздай Құран оқып, Ясин сүресін оқып, күнде дем салсын, кәдімгідей жалбарынсын, алла тағала жеңілдігін береді иншалла. Мен ұстаздікіне қосып кете салайын. Біз көбінесе мына телефонға бала шағаны кіргізіп қойғанбыз. Неге? Өзіміздің жанымыз рахаттануы үшін. Тынышымен көп жерде айтып жүремін, ей тоқтатшы мынаны деп ше. Тоқтат. Сен телефонда отырсың, анасы телефонда отыр, бала не істейді? Ол да кіреді. Сосын бұл YouTube деген нәрсе кіріп кете береді ары қарап, контрольге қоймасаң. Баланы барынша аулақ ұстау керек. Бірақ
Қазір де мен бауырларым бар, мәміле келтіріп алған баласын. Балам, мен саған осы апта телефон берем 1 сағатқа. Бірақ сен оған деймін, нәрсені істеуің керек. Сол үшін телефонның ішінде де бар балаң қадағалайтын. Қадағаламасаң, өткен ана YouTube-та не бір түрлі ана бабушка бір нәрсе деген ойындар болды ғой жаңа. Түрлі адам қорқады шынды айтқанда. Сол арқылы кіріп кетуді мүмкін шығар деймін мен, Аллаһ қалам. Сәлеметсіз бе? Сізді тыңдап тұрмыз. Қояйын деген сұрағым, мен немерем бар 10 жаста. Түнде тұрып кетеді. Сол балаға Фатиха сүресін, Ықлас сүресін оқуға бола ма? Неліктен тұрып кетеді? Тұрып жүріп кетеді өзі. Негізінде бұл әр балада бар нәрсе. Бұл нәрсені бірте-бірте кеп жойылады. Әрқайсымызда болған тұрып кету. Бізде болды. Иә, айгезбе, айгезбе деп жатады. Иә, ұйқымнан тұрып түнде. Бұл бар нәрсе. Бұны иә, жаңағыдай Фатиха Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям бізге үйреткен нәрсе, жаңағы Фатиханы оқып, Аятул Курсиді оқып, Ихлас, Фалах, Насты үш үштен оқып, қолға үрлеп, шүш деп ана баланың денесін сипалап шығу керек. Алладан медет сұрап, я Раббым, мына кішкентай балам шығып кетпесін, ұйқысы тыныш болсын деп Алла Тағаладан сұраймыз керек. Өйткені хадис бар ғой, кім Аятул Курсиді оқса дейді, періштелер жаңағы қорғауға түседі екен адам баласын. Аятул Курсидің күші. Сонда түнде тұрып өзінен өзі жүріп кету ол жын кіргеннің белгісі емес. Жоқ, оған байланысы емес, ол әркімде бар нәрсе ол. Ел арасында кең тараған домовой деген түсінік бар, немесе үйдің иесі деп жатады. Осы және осы домовой әрбір үйде болады деген де пікір бар. Жалпы осы домовой мен жынның байланысы бар ма? Жын ғой. Бізде былай қарасаңыз үш әлем бар. Біліп алайық. Ол періштелер әлемі, жындар әлемі, адамдар әлемі. Бағана басында хадисті айтып өттім ғой. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям не деді? Сізден бірге өмір сүретін жындар бар деді. Енді мына нәрсені айтайын. Адам баласы үйге кіретін кезде бисмилланы айту керек. Өйткені мынандай хадис бар. Кімде кім үйге бисмилласыз кірсе, шайтандар айтады екен. Бүгін мына үйде түнеп тамақ жейміз деп айтады екен. Ал кімде кім бисмилланы айтса, бүгін бізге қонатын жерде жоқ, бізге аста жоқ деп айтады екен. Бір бисмилланың қадір қасиеті. Сол үшін әр үйде міндетті түрде жақсы жын болады, жаман жын болады. Мысалы, оны біз көрмейміз. Жаңағы домовой деп жүргендері, бұл тек қана біз жын деп айта аламыз. Бірақ біз жын мен шайтандарды қалай қашырамыз? Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям хадисі бар. Қандай бір үйде азан шақырылса, шайтан ол үйден жел берген күйде қашып кетеді дейді. Бақара сүресі оқылған үйде жын шайтан болмайды дейді. Бұның барлығын көп адамдар айтады, мен үйіме келіп Құран оқып бересіз ба? Үй бір түрлі болып жатыр дейді. Мәселе үйде емес, сол жерде өмір сүріп жатқан адамдарға байланысты. Егер сіздің үйіңізде шайтаннан ататын нәрселер көп жасалса, әрине ол жерде жаман нәрсе үймелейді. Ал егер азан шақырылса, Құран оқылса, болмаса білгенімізді оқып, зікірлерімізді айтып, мысалы дәретхананың өзіне Пайғамбар сам айтты ғой, «Я Аллахым, мен сенен мына лас нәрселерден қорған сұраймын» деп кіруіміз керек қой дәретханаға. Сол секілді үйдің өзіне дұғамен кірсек, азан айтылса, Құран оқылса, үйде үлкен берекет болады. Сол үшін үйдің ешқандай қатысы жоқ, ол жерде өмір сүріп жатқан адамдарға байланысты. Ырым тыйымға айналып кеткен бір дүние бар да, түнде судың бетін, тамақтың бетін ашық қалдырма, жын кіреді деген секілді. Осы қаншалықты рас? Бұл хадис қой. Мен бір салсам айтады, жатқан кездерінде судың бетін жауып қойыңдар дейді. Енді бұл үлкен ғибрат бар бұда. Сонымен көп кісілерге айтамын, не үшін біз тамақтың бетін не үшін жауып кетеміз? Өйткені оны жын шайтандар аралап кетеді. Бірақ не енді біз оның бетін аша аламыз ғой. Қараңызшы, шайтан мен жындар аша алмай деген да, күші жоқ екен ондай. Сондай әлсіз жаратылыс, ана жабылған матаны көтер алмайды екен біз секілді. Мен көп кісілерге айтамын, сонда біз әлі келмейтін, бір шүберекті көтер алмайтын шайтанды тыңдап жүрміз ғой қазір. Ұрлық жасап жүрміз, арақ ішіп жүр көп адамдар, зина жасап жүр, құмар ойынға кіріп жүр. Өйткені Құранда айтады ғой шайтан, сендер мені жазғырмаңдар, өйткені дейді, мен сендерге айттым, сендер істедіңдер ғой дейді. Шайтан тек қана бақыт көрсете салады. Сол секілді расымен де тамағымыздың бетін, судың бетін жауып жүру керек, өйткені жын шайтандар аралап кетуі мүмкін, өйткені оған қатысты хадис бар. Сол үшін бұл нәрсенің барлығын бізге Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям медицина тұрғысынан және де өзімізді қорғау тұрғысынан түсіндіріп кеткен. Емшілерге, тәуіптерге бару қаншалықты дұрыс, олар жын шығара ала ма дейді? Жалпы емші деген кезде, егер ол емші жаңағындай аятпен, Құранның сүрелерімен, Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям үйреткен дұғалармен емдейтін болса,
болашақтан хабар бермей жанағындай өзінің Аллах тала берген қабілетімен тек қана бізде мынандай түсінік бар. Не дәрмен емдейміз, не рухымызды Құранмен және пайғамбар салым үйреткен дұғалармен емдейміз, болды. Ал егер ол жанағы тәуптер болашақтан хабар беріп, сенде осындай болады, мынандай болады, жақсы болып кетеді деп болашақтан бір хабар берген болса, оған барған дұрыс емес. Өйткені пайғамбар сасам айтқан, кімде кім сондай болашақтан хабар беретін тәуіптерге, балгерлерге баратын болса, 40 күндік намазы қабыл болмайды дейді. Қараңыз. Өйткені болашақты ғайыпты білетін Аллах қой. Ал егер адам баласы емші деген кезде қалай түсінеміз? Құранмен және де пайғамбар сасам үйреткен дұғалармен емдейтін болса, онда ол дұрыс деген сөз. Шөптермен, дәрі-дәрімендермен емдесе ол дұрыс деген сөз. Жын шығарушы адамды қалай танимыз? Бұл кісі жаңа сипатын айтып жатыр ма? Yeah. Жын шығаратын адам өте тақуа болу керек. Өте ізгі болу керек. Тақуа жаннан болу керек. Иншалла, негізгі жаңа сипаты сол. Кез келген адам жын шығарамайды. Өйткені ол кез келген адамның күш қолынан келмейді. Өйткені мынандай нәрсе бар. Бір адам айналысатын болса сол нәрсемен, жын айналысумен айналысатын болса, сол жындар сол жынмен айналысатынын туыстарына, балашағасына тиеседі. Өзіне зиян келуі мүмкін. Өзіне де зиян келуі мүмкін. Өйткені мынандай нәрсе ғой. Егер біз біреуге жаңа біреудің жаман ісін тоқтататын болсақ, ол бізді тоқтатамаса отбасымызға зиян келтіреді ғой. Сол секілді жындарда сондайда жындармен айналысатын адам өзінің қарамағындағы туысқандарын отбасын ескерту керек, дұрыстап алу керек. Соны жаңа өзі де мықты болу керек. Имани жағынан, тақуалық жағынан. Осы орайда бір адамға бір ғана жын кіре ма, әлде отбасымен де кіріп кетеді? Өте көп жын кіруі мүмкін бе? Отбасымен де кіріп кетеді. Өйткені мындай нәрселерді байқағанбыз, ана сөйлеген кезде жаңағы отбасымызбен кіріп кеттік деп сөйлеп жатады. Сол үшін бұл нәрсе рас. Бұл дәлелденген нәрсе, бұны біз өз құлағымызбен естігенбіз. Әжетханада сөйлеуге болмайды деп балаларға айтамыз. Мүлдем сөйлеуге болмай ма? Мысалы, жуындырып жатқанда сөйлейсің, отыр, тұр, бұрыл деген сияқты дейді. Болады. Бірақ жаңағындай адам баласы дәретханада діни мәселелерді айтпау керек. Болмаса жаңағындай бір пайғамбар салсам бізге үйретті ғой. Жаңа дәретхана кіргенде жаңағы я Аллахым сенен мынау нәжіс нәрселерден, лас нәрселердің жамандығынан қорған сұраймын деп, сосын шыққанда ғуфронак, я Раббым мені кешір деп шығу керек. Бірақ жаңағындай жұндырып жатқанда әрине былай тұр, осылай тұр деп айтуға болады, ол қатты әсер етпейді. Бірақ жаңағындай көп адамдар бар, жаңағы ұлы сөзін ұятты жоқ, телефон шұқылап отырады, газет оқып отырады. Ол жұндардың мекені ғой туалет. Телефон сөйлесетін, болмаса демалатын жер емес қой деймін де негізі. Сол үшін жаңағындай өзінің атқаратын нәрсесін атқарып бірден шығып кету керек. Өйткені дәретхана жындардың мекені болып саналады. Мына дем салу жайлы, қыз бала дем сала ала ма? Кішкентай балаға қыз баласы дем сала ала ма? Екінші сұрағы, бейуақытта ұйықтағаннан жын кіреді деген рас па дейді? Бейуақытта ұйықтағаннан ба? Өйткені иә, енді бірінші сұраққа жауап берейін. Бір бірімізге дем салсақ, бір бірімізге рукия оқысақ, ол саналады. Оның күші болады иншалла, өйткені біз оны шынайы жанашылықпен, иманмен оқимыз ғой. Ал екіншісі жаңағы, екінші сұрақ қалай еді? Екінші сұрақ? Бейуақытта ұйықтау. Бейуақытта ұйықтап. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам айтқан аср намазынан кейін. Аср намазы қазір бізде сағат қаншада? 6:20-ларда кіреді ғой, содан кейін. Екінді намазында ұйықтамаңдар деген. Тірі тұрсаңдар қуаныңдар деген да. Неге деген кезде асырдан кейін жын шайтандар алмасады екен уақытына, дайындалады екен түнге шығуға. Сол үшін айтады пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам, аср намазынан ұйықтамаңдар дейді. Байқайсыздар ма, көп адамдар айтады, мен асырдан кейін ұйықтаған кезде, екіндіден ұйықтаған кезде бір түрлі жаңағындай есімді жоғалтып алғандай, жаңағындай қарамағымда адамдарға қарасам бір түрлі болып қаламын, бір нәрсе айтып жатса түсінбеймін дейді да. Бұл нәрсе жындарын алмасатын уақыты болған соң пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам одан тыйған. Пайғамбарымыз қай кезде ұйықтаған? Бесінен кейін ұйықтаған. 20 минут, 25 минут деген секілді. Бей уақытта ұйықтағаннан жын кіруі мүмкін. Иә, абайлау керек, иә. Өйткені пайғамбарымыз айтып отыр ғой, тірі тұрғанына қуансын деген. Сәлеметсіз бе, сізді тыңдап тұрмыз. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Доктор, мен жұмыста бірге істейтін бір жігіт бар еді. Сол өзінің жаңағы 15 жас кіші әйелі үйленіп кеткен ғой. Иә. Өзінің ер қызын тастап, әйелінің ер қызын тастап, сол әйелі үйленіп кеткен да. Иә. Соны енді көп жер айтады, жаңағы дұға салып алып, дұғамен не қылып алғанын деп. Ана еркекті. Соны қайтаруға бола ма бізге?
Бұл жерде дуа туралы айтып жатыр. Яғни қара магия деген. Бұның жындарға қатысы бар ма? Бар. Жындар екі түрлі жолмен кіреді. Жаңағы лас жерлерде жүрумен, қорқумен, шошумен, қатты қуанумен болса, екінші нәрсе дуалаумен. Білесіздер е? Еврей адам, яхуди, Абу Лабиб, пайғамбар сасам дуалаған. Инеге жаңағыдай түйініктер жасап, кейін барып бір құдыққа көміп кетеді. Сол уақыттан бастап пайғамбар сасам бір анандай бір басқаша күйге түсіп кетеді. Бір нәрсені дұрыс жаттай алмай қалады, бір нәрсені ұмытып кетеді деген секілді. Енді бұдан алатын ғибрат неде? Пайғамбар сасалам бұл Алланың сүйіктісі. Бірақ дұға қалай әсер етті дегенде бұл жерден алатын сабақ дұға әсер етеді деген нәрсе де. Көрдіңіз ба? Анау еврей алтыда инеге түйініктер жасады. Сосын Алла Тағала осы жағдайдан кейін екі періште келеді пайғамбар сасаламға, пайғамбар сасаламға бұйырады. Бір риуаяттарда Жибрил алейхиссалам келеді. Кейін айтады, жаңағы түйнектелген ине сол жерде құдықта жатыр, содан барып алып шешіп таста дейді. Сол кезде Али радиаллаһу анхуды жібереді пайғамбарымыз, ана инені алып келген кезде 11 түйнек қалай шешіледі? Фалах пен Насты оқу арқылы. Содан кейін Алла Тағала Фалах пен Нас түсірген, екі сүрені қоссаңыз 11 аят. Түйнектелген 11 түйін ғой. Сол үшін Фалах сүресін, Фалах пен Насты оқитын болса, адам баласына көмектеседі екен дуадан. Енді бұл дуа деген нәрсе бар, анық бұл кісіні дуалап тастағаны. Өйткені отбасын тастап кетуі, басқа біреуге кетіп қалу бұл дуадан. Сол үшін бұл дуаны мықты кісілерге шештіру керек. Болмаса жаңағындай ата-анасы, болмаса намазхан туысқандары болған болса тоқтамай дұға қылып, болмаса сол кісімен кездесіп, руқия оқу керек та дем салу керек жақсылап тұрып. Бізді көріп отырған көрермендер жыннан кәдімгідей қорқып қалуы да мүмкін да. Жалпы осы жынның кіруінен, жалпы жыннан қорқу дұрыс па? Қорқпау керек. Көп адамдар қазір мысалы бір кісі хабарласқан кезде қорқтым деді ғой. Қорқпау керек. Олар да кәдімгі бір жаратылыс. Біз Раббымыз Алладан ғана қорқамыз. Раббымыз Алладан ғана жәрдем тілейміз. Имани жағынан мықты болу керек. Мәселен, рас, адам баласы тірі адамнан қорқады ғой. Сол сияқты бұлдар да бізбен қосалқы өмір сүріп жатқан тіршілік болған соң одан кейбір адамдар қорқып жатады. Олар көрінбегенімен олардан қорқудың қажеті жоқ. Жаңағы Фалах пен Насты оқысын. Өйткені Настың сүресінің соны қалай бітеді? Миналь джиннати ваннас. Я Раббым мені жындар мен адамдардан сақта деген аят. Мен сенен солардан пана сұраймын, қорған сұраймын деп адам баласы сыртқа шығарды осын әдетке айналдыру керек. Өйткені жаңағындай я Аллахым саған тәуекел еттім, я Рахман, я Рахим, я мейірімді Алла сен маған қорған бола көр, көре алмаушы жандардан және жындардан сақта деп өзі мықты болу керек. Былай имани тұрғыдан және де өзінің былай түсінік тұрғысынан мықты болу керек. Ол кәдімгі жаратылыс қой, не деп қорқамын одан деп мықты болу керек және де дұғаларды көп қайталау керек иншалла. Бойдағы иманды қалай күшейтуге болады? Намаз оқығым келеді, бірақ шайтан қатты алысады. Бұндай жағдайда не істесек болады дейді. Бұл кісіге айтатын нәрсем, мысалы біз бір білімді іздейтін кезде бір жерге бар аламыз ғой. Бұл кісіге айтатын мешітке барып, соны әдетке айналдырып уағыз тыңдау керек, көптеген уағыздар тыңдау керек. Және де мешітке барған кезде имамдармен ақылдасып, өзіне бір уақыт арнап алу керек. Мысалы біз өзімізге керек нәрседе, мысалы денемізді шынықтыру үшін аптасына үш рет барамыз бір жерге. Денемізді шынықтырамыз, рахаттандырамыз, бір қанағат аламыз. Сол секілді адамда тән бар, рух бар ғой. Ал жан азығын қайдан алады адам? Мешітке барып, имамдармен сөйлесіп, пікір алмасып, жаңағында көптеген сұрақтар бар халықтың. Сол имамдармен араласса, дос қылып алса, міне сол адам ертең жақсылыққа бастауы мүмкін. Ал адам өзі үйде, әрине адам баласы үйде өзі үйренетін болса, шайтан оны тайдыра береді. Бұны естімек қой деп сыбырлау мүмкін болады. Адасып кетесің, мына нәрсені естімек қой деу мүмкін. Ал мешітке барған адам біреуден тыңдаған кезде басқаша әсер алады. Иманы күшеюі мүмкін. Иә, YouTube деген нәрсе біздің иманымызға біреуге әсер етуі мүмкін, білімді адамға. Бірақ айтатын нәрсе мешітке барып білім алу керек. Сонда ғана иншалла өзгеріс болады. Жалпы жын кіруден балаларымызды, отбасымызды қалай сақтаймыз? Сіз қалай сақтайсыз? Жалпы көрермендерге қандай кеңестер айтасыз? Балаға бұл өмірде ең керемет бұл көңіл бөлу. Балаға барынша көңіл бөлуіміз керек. Қазір мынау телефон, әлеуметтік желінің заманында балаға көңіл бөлу керек. Ұстаздарымыз айтады ғой, үйге келген кезде алдына балаң жүгіріп шығады. Сол кезде сен көңіл бөлуің керек, оны ақмейді.
бар көңіліңді сол кезде бердің ба, бала махаббат сол кезде 10 минуттың ішінде алып алады. Болды одан кейін 10 минут арғып кетіп болады, саған қарамайды да балаң. Бірақ сол қарамай қойғанда бір бір кетіп бар, мен демаламын демеу керек та. Телефон бір нәрседен алып қою керек, балаға көңіл бөліп отыру керек. Бала ойламаған жерден жаман нәрселер басып қалмау керек қой. Студиямызға келіп, осылай сұхбат бергендеріңізге, ақыл-кеңестеріңізбен бөліскендеріңізге алғыс білдіреміз. Құрметті көрермендер, осымен біздің бағдарламамыз аяқталды. Сіздерге пайдалы болған бағдарлама деп есептейміз. Аман сау болыңыздар, келесі кездескенше.